Қадірлі көрермен, ұлттық арнаның тікелей эфирінде Таңшолпан. Ұлттық арнаны енді сіздердің сүйікті жобаларыңыз деп айтуға болатын шығар. Қазақстан дауысы балалар жобасы екендігі сөзсіз. Енді екінші көрмей тыңдау кезеңі өтті. Бәрімізде өрендердің өнеріне тәнті болып жатырмыз. Енді бүгін студиямызға жоба қатысушысы Жахангер Батырханды шақырдық. Сондай-ақ Жахангердің әкесі Қайрат Қасымбеков те жанында. Қайырлы таң, қош келдіңіздер. Қайырлы таң баршаларыңызға. Қалдарыңыз қалай, көңілкелеріңіз қалай? Бәрі тамаша. Жақсымыз. Иә, Жахангер, құттықтаймын сені. Сен екінші кезеңге өттің. Мархаба Сабидің тобына түстің, өте әдемі өнер көрсеттің. Тамаша. Қуаныштысың ба? Қобалжу бар ма? Келесі кезеңге дайындық басталып кетті ме? Ұйқысы қанды ма Жахангердің бүгін? Ұйқысы қанбаған шығар шамалы. Әдетте ата-аналар айтады, үйде балалар шырылдап, жүгіріп жүреді, бірақ көпшіліктің алдына шыққан кезде ұялып қалады деп. Иә, осындай Таңшолпанға қатысамыз дегесін шамалы қобалжып ұйықта дейді алмады түнде. Сөйтіп олай болса, өзіңізді сөзге тартайық. Қалыңыз қалай, көңіл күй қалай, мінекей Жахангердің Қазақстан дауысында ән салған сәтін қазір көрермендердің естеріне салып видеосын көрсетіп жатырмыз, көпшілікті тәнті етті. Осы жобаның қазіргі таңда ең кішкентай қатысушысы, иә? Иә, сөйтпесіне жатырмыз. Қалай дайындалып жүрсіңіздер? Дайындық негізі бастамасы қызық болды. Жай жұмыста отырып, ақпанның бас кездері ғой деймін. Иә. Сайтқа кіріп, іздеп, Қазақстан дауысы мүмкін болып қалатын уақыты болған шығар деп кіре салсам, 10-шы ақпанға дейін ба, қабылдауы жүріп жатыр деп, сонымен ойда жоқта видеосын түсіріп, кішкене ауыр жүрген кезі, сонда да видеосын түсіріп жібердік. Демек, Қазақстан дауысы жобасына қатысу жоспары... Аяқ астынан болды, иә. Бірақ сіз оны арна іздедіңіз ғой, демек, жоспар болды, иә? Жоспар болды, бірақ білген жоқпыз, болып жатыр ма, болып жатқан жоқпыз, сонымен тез-тез шешім қабылдап, өтіп кеттік деген болады. Мінекей сол сәтті тағы да тамашалайықшы. Тәп-тәтті қылып әнін ән айтып жатыр. Мархаба или әлем мекенімірген. Ұшамды сен ауызға, сезім зомыран. Құлыштайды ғашқа, дәл өсі тоста. Жағынды емес ауызда, болғаннан соң ғашық. Қолынан ұсташы. Өз-өзімді телевизордың көру қалай екен, Жахангер. Ұнайды ма? Егеу барғасын көрдің ба? Бұл әнді кім таңдады? Өзің таңдадың ба осы әнді айтамын деп? Жақсы көресің ба Зымыран әнін? Иә. Көп тыңдайсың ба? Жалпы, үйде кімге ұқсайсың? Әкеңе, анаңа, атаңа. Кімге ұқсайсың? Кімге ұқсағың келеді? Үйде кім әнші? Кім ән айтады үйде? Папа, мен. Екеуіңіз бірге ән айтасыздар ма? Демек, бұл өнер сізден дарып тұр ғой. Ол да бар шығар, иә. Мен де бала кезімде өлең айтып, біраз қатысқам. Үйде әдемі дуэт болатын сияқты ғой. Иә, жобаларға да қатыстық. Кейбір шаңырақ әуендері деген бір карантин кезінде болған жобаларға да қатысқамыз. Олай болса, дәл қазір қолға салып, өздеріңізден ән сұрасақ, қалай қарайсыздар? Бірге шырқайсыздар ма, әлде бұл жүкті Жахангер арқалап келе ме? Жахангердің өлеңін, осы өлеңін ба айтылған болады көмектес. Жаным, ұйқың қанбай қалды ма? Ерте оятып алдық па бүгін? Енді көрермендер сені қатты көргісі келді. Қазақстан дауысы жобасынан кейін сені көріп, қатты сағынып кетті. Енді ән айтамыз ба бүгін? Көрермендерге ән айтып бересің ба? Иә. Қандай ән айтасың? Зымыран айтасың ба? Иә. Ал, кеттік. Айта ғой. Бір, екі, үш.
ерекше әлемін. Жүрген едін. Бойосыз өмірді. Сен келіп сәндедін. Әнімнің әуіні. Өзіңе дәмелін. Шын сезім бақытты. Тек саған тәнедің. Жанымның айқайын, тек саған айтайым, ұғынсаң қасымда боламын, әрдайым сөзіме сен менің. Сен ғана керегің, сендіріп бағыма, келе ғой жаныма, өтсе де аз уақыт айналдың барыма, боламын қасымда, сезімді жасырма. Қолымнан ұста. Ұшам десең алысқа, сезім зымыран. Құлаштайды ғарышқа, дәл осы тоста. Жақын демес алыста, болғаннан соң ғашық. Қолымнан ұсташы, қолымнан ұсташы. Ой, тамаша! Дауысы оянбаған таңертең ерте болғасын. Демек, сіз өзіңіз ұстазы болып келесіз ғой, бүгінгі таңда? Үйдегі ұстазы десем ол. Ал жалпы вокалға қатса ма? Вокалға қатсады, иә. Жахангердің эфирден тыс өмірімен бізді таныстырыңызшы. Әлемі қандай, немен айналысады, нені жақсы көреді? Жахангер вокалға қатсады, өнері жағынан болса, сосын брейк-данс деген биге қатсады. Вау! Ондай өнері де бар. Нелерден көріп жүрген жарыстар экрандарда көрсетті ғой. Иә. Сосын сурет салатын сияқты. Иә, сурет ол үйде енді өзі салғаны болмаса ешқайда қатыспайды. Бірақ спорт жағынан болса күреске қатысады. Дзюдоға қатысады. Қандай жан жақты жігіт. Сол. Үлгермейді арасында сол. Иә, сол менде сұрағым келген, бәріне қалай үлгересің, қиын емес па деп? Қиын емес па? Брейк-данстың бір қиын болын көрсете аласың ба бізге? Қалай білеу керек брейкті? Мен білмейді екен. Білеп берші. Көрсете аласың ба? Маған үйретші. Не істеу керек? Оған кішкене алаң керек шығын. Ертіна мұна алаңға шығып көрсетеуге болып. Келе ғой. Кел. Бар. Әлде дайын емессің ба? Ояну керек ба? Денені шынықтырып алу керек ба? Әлі алып қалды әке. Әрине тікелей эфирге шығу қымбатты көрмені оңай емес, өздеріңізде жақсы білесіздер, түсіністікпен қарайсыздар деп ойлаймыз. Жахангердің жасы небәрі 8-де, бірақ осы жаста үлкен сахнаға шығып, миллиондаған жүректерді баурап алды. Шынымен де біз өнеріне тәнтіміз, ата-анасына алғыс айтамыз, жаным тәп-тәпті өз ұйқысы қанбаған. Енді осы бағдарламадан кейін оянады деген ойдамыз қымбатты көрермен. Жахангерге енді бәріміз жанкүйер боламыз. Қазақстан дауысы жобасын өткізіп алмаңыздар.